Pound. Two. Two pound? Three. Pound. Three pound. Yes. Okay. عليكم السلام ورحمة الله. شكرا. Осындай жерден осындай тағам сатып алдым. Мына алда тұрған ағайдан көріп алып таңғы ас жейтін. Ішінде картоп фри, сәбіз, қызанақ, қияр, майонез. Сосын мына жерге осындай брокколи ма бірдеңе салып берді. Таңғы ас небары 3 фунт бұл дейтін 80 теңге шамамен. Өте арзан және дәмді. Әне андай кішкентай бұрышта 3 ересек адам жұмыс істеп жатыр. Каир Мумбайға ұқсайтын тағы бір атрибутикасы. Мені қараңыздар, әйелдерге арнап бөлек вагондар бар екен Каирдің метросында. Мысыр мұражайына келдім. Мынау кешегі мені ұстап алған алаңда орналасқан, бірақ жаңа сұрадым. Күзетшіден мына жерде видео түсіруге бола ма десе, болады дейді. Сондықтан мен осындай ғимаратқа кіріп бара жатырмын. Бұл Мысыр мұражайы. Күзетшілер өте көп, және әрбір жерде контроль өте бересің, заттарыңды шығарай бересің. Жаңа үшінші рет өттім, қа төртінші рет болады. Мен билет алдым, 200 фунт тұрады, және видео түсіруге болмайды ішінде, өкінішке орай. Видео түсірерде амандасуға ұмытып кеттіппін, сондықтан барлықтарыңызға сәлем. Бұл ежелгі Мысыр мұражайы, негізінде ішінде видео түсіруге тыйым салынған, бірақ оны қадағалап тұрған ешкім жоқ. Ежелгі Мысыр мұражайы 1902 жылы ашылған, ішінде біздің заманымызға дейінгі 2-3 мың жыл бұрын жасалған, пайдаланылған дүниелер сақталып тұр. Тек ұғып көріңіздерші, бұл заттарды 5000 жыл бұрын жасады, жазды, құрды. 5000 жыл бұрын адамдар осындай сәнді мүсіндерді жасаған, симметриясы ұрып тұр. Ал бұлар орыстар, орыс туристерге гид орыс тілінде тарихын айтып беріп жатыр. Мен бірнеше уақыт бойы қастарында тұрып тыңдап алдым. Лайфхак, егер осы мұражайға келіп жатсаңыз, ақшаны үнемдеу үшін осындай орыс топқа тап болуыңызға үміттеніңіз. Ал мынау ежелгі Мысыр адамдарының шаруашылық құралдары, тіпті сол уақыттары пинцет болған, пышақтардың бірнеше түрі және балта болған. Бұл табыттар ежелгі Мысырдың адамдары қайтқанда осындай адам сұлбасы бар табытқа салып арнайы жерге апаратын. Жер астына көнбеген табыттардың әр түрісі бар. Ағаштан, бетоннан, мрамордан, темір мен алтыннан жасалғандары да бар. Дәл осысы мені қатты қызықтырды. Қараңыздар, осы табыт бірнеше мың жыл бұрын жасалды. Әдемілеп суреттелген, кейбір бұрыштары үгіліп сынған. Ал мынау табыттың ішінде жатқаны мәйіт. Адам шамамен 5000 жаста. Ондайларды мумия дейді.
Бұл жануарлардың өліктері балықтың үлкендігін қараңыздаршы, және қолтырауының ұзындығы таң қалдырады. Болды достар, мен мұражайдан шықтым. Жай ғана видеоға түсірдім, және музыка мен көріп шықтыңыздар. Сіздерге оның ұзақ тарихын айтып бере алмаймын, өйткені бұл өте ұзақ күрделі тарих. Өздеріңіз кішкене білетін боларсыздар. Енді қазір сол қалған артефактарды көрдіңіздер де. Ең бастысы ескеріңіз, осының барлығы, жаңа мен түсірген заттардың барлығы шамамен бірнеше мың жыл, бірнеше ғасыр өткен заттар солай сақталып қалған. Біздің заманымызға дейін 3-4 ғасыр бұрынғы заттар. Бір затты білу керек. Қазіргі Мысырдың жергілікті адамдары бұл осы мұражайдың ішіндегі бұрынғы адамдар емес, бұлар мүлдем басқа адамдар. Ежелгі Мысыр және заманауи Мысыр бұл мүлдем екі түрлі мемлекет. Бұрын дейтін ежелгі Мысырда фараондар болған, сосын Мысыр жерін ассирийстер басып алған, тағы Вавилон, Византия, Рим, грек, тіпті моңғолдар да мына жаққа келген. Солай-солай бір халықтан екінші халыққа солай жаулап алып, енді ақырында шамамен мың жылдар бұрын арабтардың қолдарына түскен, сол әлі арабтардың қолдарында араб мәдениеті, араб діні, араб тілі барлығы енді арабша болып кеткен. Ежелгі фараондық кездегі адамдар, бұлар мүлдем басқа адамдар, мүлдем басқа халықтар. Осы өмірде олар жоқ және қалған жоқ деуге де болады. Және жаңа көрсеткендер беттері анық енді арабтар емес екенін, мүлдем басқа адамдар болған. Ал енді мен осы керемет Мысырдың ежелгі тарихының мұражайынан шығып бара жатырмын. Ендеше мен сіздерді пирамидаларға апарамын. Ұзақ уақыт автобусты күтіп, ақыры келмеді. Сондықтан жолда такси ұстап 40 фунтқа келістім. Каирдың кептеліс жолында жаяу жүргінші ретінде емес, осы жолы жолаушы ретінде қатыстым. Бірнеше рет жол апаты болады деп ойладым. Бірақ Каир жолдарында бірнеше миллиметр ара қашықта жүру күнделікті нәрсе екен. Welcome in Egypt. Welcome, bro. Shukran. Habibi. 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 Мінекей, мен пирамидаларға жақындап қалдым. Алда бірнеше рет мені өтірік алдап кетуге кішкене қалды. Ана жақта кіре берісте толған адамдар жүреді. Мына жерде өтуге болмайды, осы жолға жүруге болмайды. Мен тек машиналарға арналған деп, сен басқа жақпен былай кіруің керексің деп, билет құны 200 фунт тұрады. Ар жақтан кіріп тек қана жаяу немесе жылқымен, түйемен мінесің деді. Осылай өтіріктен алдап кеттір. Бірақ қасымнан басқалар өтіп баратыр, арабтар. Мен шетел азамат екен көріп, әдейі түйелерге мінгізгісі келеді. Көптеген автобустар, көптеген туристер турмен келіп жатыр. Мен
жайы өзім келдім мына жаққа. Достар, болды мен пирамидының етегінде тұрмын. Және өмір бойы ойладым, пирамид дейтін бір үлкен бір шүлді даланың ортасында тұрма деп. Жоқ, мені Каирдің қасында тұр екен. Дұрысырақ айтқанда Каир пирамидаларының қасында тұр екен. Міне, мына жерде наның барлығы толған гитар, барлығы тыным бермейді. Біреу келіп бәрін айтып түсіндіріп кетеді. Жылқымен, түйемен, осындай баға, былайға, мында барасың, мында барасың, сен әрен-әрен құтыласың, жоқ, керек емес. Екіншісі келіп тұрады. Оған да керек емес, әрен құтыласың, үшіншісі, төртіншісі солай келе береді, тыным бермейді осы. Осындай туристік жерлердің осындай бір кемшілігі, бірақ мен пирамидының етегіндемін. What? Cannot change your mind about the carriage or camel to make the tour same I told you? No. I just... Why? Wow, same I told you. You are not coming here every day. This is he will take you to the Sphinx. And same I told you 150 Egyptian pounds. Oh, same. Wallahi, the government offers price for the Egyptian people. Because you are from Kazakhstan. Yes. Nice people. Like Egypt. Have a nice time too. And same I told you because the area closed at 4 o'clock. Okay. If you want, I will take you to the panorama. This is best place for the picture, to make a nice picture with the three pyramids in one line. And I will take you to the Sphinx, inshallah, and to the temple. And same I told you, the government offers price for the tourist people, 350 per 1 hour. For Egyptian people, 150. Okay, it's not interesting, thank you. Have a good day, sir. Have a nice time. Okay. Inshallah, I hope to enjoy here in Egypt. Have a good day, sir. Мені бірінші жақындаған гид тағы да жақындап тұр, үшінші рет жақындап отырмаған. Бұл дейтін Хеопс пирамидасы. Тіпті мінуге де болады оған. Кеттік мініп көрейік. Мен осындай тастардан қаланған пирамида. Пирамида Хеопс. Қаншалықты биікке көтерілуге болады екен, а? Мен осындай жерге көтерілдім. Ары қарай көтерілуге болмайтын сияқты. Әйтпесе, ана жер жабық тұр, а мен одан да жоғары көтеріліп кеттім. Осы пирамида, мені дәл осы Хеопс пирамидасы, біздің заманымызға дейін 2600 жыл бұрын салынған пирамида. Мінекі осындай үлкен тастардан тұрады. Жоғарыда енді жайлап үгіліп бара жатыр тастары. Құлдырап бара жатыр пирамида. Осы пирамидаға шамамен 4500 жыл болған. Қараңыздар, мына тастар дейтін менен де биік, менен де ұзын. Міне, осында үлкен тастарды жоғарға көтерген. Ресми түрде осы пирамидын салған тәсілі әлі жоқ. Өйткенде қалай салғанын ешкім білмейді. Тек қана деректер бар. Салам алейкум. Алейкум салам, ва баракату. Пап, дамасы. А ты камера? Камера. Вау. Мында қоқыс. Э?
не бар десем осында қоқыс екен. Мен әлі Хеопстың астында келе жатырмын. Өте үлкен екен, айналу біршама уақыт алады. Мына жерде тағы осында бір тесік бар. Шоңқыр қоқыс болар астыда. Пирамиданың қасында жай өтіп бара жатсам, осы шал маған айғайлайды. Мені түйемімен бірге пирамиданың фонында фотоға түсірші, деп өтінді. Сосын бірнеше жылдан кейін мына жерге тағы келіп жатсан маған көрсетерсің, деді. Мен жарар деп, жай екі рет шертіп жібердім. Әрі қарай жүрейін десем, маған ұсыныс жасайды. А давай, енді сені түсірейін, кел түйенің қасына тұр. Сосын, а жоқ-жоқ, оданша бірден үстіне мініп түс, деді. Catch this, wait, catch this. Wow. Is it good photo? Yes, okay. Come with the group or alone? Alone. Alone? Yes. Really? Really? No group? No group. Sit. Here, here. One, two, three. Jump, jump. And then lean back. Yes. Yes. What okay. is this? Camera. This is camera? Yes, yes. Show me, show me. This video? Video, yes. This hold here. Lean back. Yes. Okay, give me. Lean back. Okay. Oh, nice. It's good massage on the camel. Yes. Just move on the front. Move on the front. Front? Sit here. But yes. You come from where? Kazakhstan. No. Like this and here. Yes. Put legs. Put legs here. Yes. Look, my friend. Okay. Because next time, come to me. Yes. I give nice picture. Okay. Okay. This the camel here, have the pyramid. I want to give all pyramid. This good photo for you. Okay. Okay. Understand? Yes. It's video. Video. Okay. For next future. For me. Yes. Yes. In the pyramid. Yes. Yes. I work with the police here. Oh, okay. Because I am as a honest with you, with the tourist. Yes. Understand? Yes. You have time, sir, yes? What? You have time, no group. Yes. Time. Yes, yes, I have. Мені осылай әдейі пирамиданы толық алмай, телефонды тік емес көлденеңінен ұстап фото жасайды. Сосын, ой кешір, пирамида сыймай қалды. Сәл анау жерге барып, толығымен сыйдырып жасайық фотоны. Мен айттым, телефонды тік ұстап түсіріп көріңіз деп. Ол жорта естімей сөзіме мән бермей түйені әрі қарай айдай бастайды. Осы жерде мен қақпанға түстім ау, деп ойлап бастадым. Yes. Video for me in the pyramid. Yes, yes. Because yes, you yes. first time here, yes, I give good photo. This is the boss for a camel. I'm a man. Because you come alone. No video for me, no. Oh, okay, okay. Yes. Baton, that's a kharush. Where come from? Kazakhstan. Kazakhstan. No. Do picture. Yes, here. Ah, here? Yes. No, is this place okay? I tell you, video for me, no, please. Mister, и дата хорошая фото три пирамид обратно. Паранома. Знаю. Три пирамид. Три большая и три маленькая. Дата хорошая фото. Ан кадр так. All три пирамид. Yes, yes. Это би классно фото. И не сфинкс туча. No, I want only with helps. Three pyramid. Чуть-чуть is about like 5 minutes. Okay, for first I want one with one pyramid? Yes. With top, with top. Чуть-чуть обратно так, хорошая фото, три пирамид, одна фото. Просто 2 минуты, 5 минут. Кататься. I want with helps. Three pyramid. Okay? Three pyramid.
first with herbs. Okay, with herbs first. This? No, no, no. Give me. This работает? Another camera need. Open another camera. Okay. And this. Осындай фотолар шықты, сосын әрі қарай айдады. Болды, осы фотолар жарар дегенде екеуі екі жақтан «Жоқ-жоқ, кеттік, саған үш пирамидамен фото жасаймыз. Сен жалғыз және бірінші рет жүрсің. Оған қоса мені фотоға түсірдің. Мына тұрған жерге уже келіп қалдық» деген. Сосын тағы шамамен 5 минут жүрдік. Осы бір фото жасаймыз деп мініп едім. Қазір енді алып баратыр бір жерге. Үш пирамид және Хеопс көрінеді. Тағы бірдеңе көрінетін етіп фото жасаймыз дейді. Қоймайды, ёмайы. Шамамен ақшаға кіріп кеттім. Енді ойладым. Бір фото жасаймын деп десем, әрі кеткенде 10 фунт беремін де болды. Бірақ бір фото жасадық. Дұрыстап жасамады, әдей айтады сосын. Кеттік ары қарай, басқа жаққа барамыз, ол жерде жақсы алынады деп енді алып баратыр. Осылай кәдімгі кіргіз жібереді адамдарды. Солай басынан кішкенеден бастайды, сосын жайлап-жайлап басқа жаққа алып кетеді. Осындай бірнеше жылдаған схемалар бар, психология мен адамдарды қалай айтсам болады. Маркетингтары жақсы деймін. Маған айтты, мен фотоға түсірші деді. Оны түсірсін деді, мені осы ағай айтты, мені фотоға түсірші. Осын бірнеше жылдан кейін келгенде маған осы фотоны көрсетесін деді. Мен жарайды дедім да, түсірдім оны. Сосын айтты, давай енді мен сені түсірем деді. Мен жарайды, келістім. Енді бір басқа жаққа баратырмыз, мүлден басқа жаққа. Оған қосай. Тағы біреу қосылды. Үшіміз баратырмыз енді. Бір талай ақшаға кіріп кеттім әйтеуір. Қараңыздар, қандай көрініс ашылып жатыр мына жақта. Және мына жақта Каир. Мен осы кетіп баратырмын да. Және сезіп отырмын, шөтшік дейтін көтерілі отыр, көтерілі отыр, көтерілі отыр, ақша шөтшігін айтам. Бірнеше талай ақша сұрайтын болар сол үшін, ёмайы. Босқа келістім осыған. Мына жақта сфинкс ашылып жатыр, осы сфинкс деген дәуіраңа есіме түскен жоқ. Сфинкспен бірге деп. Бәрі көрінеді, бәрі ашылады деп. Осындай фотолар шықты, қараңыздар, оң жағында Хеопс пирамидасы, сол жерден осы жерге дейін жүрдік. Ақыры 600 фунт сұрады, бұл 15 мың теңге, менің қалтамда не бары 30 фунт. Басында жай сөйлестік, сосын ұрысқа көштік, мен оларға осының барлығы 600 фунт тұрмайды, және негізі жай Хеопстың қасында фото жасайын дедік қо,
осы жерге дейін алдап әкелдіңдер, керек болса телефонымнан осы фотоларды өшіріп тастаймын дегенде, олар сол бар фунтыңды берде фотоларды өшір деп талап етті. Галереяға кіріп, фотоларды белгілеп, удалит дегенді басып өшірдім. Корзинаға кіріп, корзинадан да өшір деп телефоныма қарап тұрды. Корзинаға кіріп, фотоларды белгілеп, удалит дегенді баспай, оның орнына восстановить дегенді бастым. Яғни фотолар корзинадан қайтып камера деген папкаға оралды. Корзинадан жаңағы фотолар жоғалғанына көздерін жеткізіп, паңданып бұрылып кетті екеуі. Болды, мен екеу кетіп паратыр. 600 фунт ақша сұрап тұр. 600 фунт, бұл дейті 15 мүн тенге. Емайы. Сосын сөйлесіп, 10 минуттай сөйлесіп, ану маған орысты бірдеңге сөйлеп. Мен де оған сосын қайтадан орысып, неге орысасын деп, мен де орыса алам не деп. Ақыры сөйлесіп, сол 30 фунт бердім. Болды, басқа жоқ деп. Секрет отсюда. What? Finish. Finish? Yeah. Close. I have ticket. Now finish. Қазір сағат 4 болды, және сағат 4-те жабылады. Жана мені бір сөзі есіктің алдында жұмыс істеп жүрген әйел адам кетік-кетік сені жарайды, сені кіргізейім деп кіргізді де. Былай тұр, осылай жаса, осылай сүйіп тұр деп, солай фотоларды жасатқызды да, сосын артынан ақша сұрады, 20 фунт бердім, рахмет деді да, сосын мен шығып кеттім, қаз сағат 4:30. Мен мынау сфинкстің арты, сосын мына жақта пирамидың үшеуі де көрініп тұр. Адамдар саны өте көп, қазақтарды, орыстарды бәрі бар мына жақта. Және бір өкініштісі, мында туризм саласында жұмыс істеп жүрген сатушылар өте көп сондай тегін берем деп алдайды да, сосын артынан ақша сұрап, сен мұсылман, мен мұсылман деп сөйтіп. Бұл қазақ, добрый день. No. Мистер, это брезента, это шапка. I know. Почему ты фото? Я отдал это подарок. Ты хочешь, не хочешь, не будет. Не хочу. Пожалуйста, ты делишь это вот такая фото. Это видео. Не, ты делишь. Вот? Ты делишь. Делишь? Да. Но? Ты не сказал фото у меня. Почему ты фото у меня? Видео me, not you. Not you? Как yes. Дела? Это моя вот. Работа. Как хочешь. Окей. Мінекей, осындай мында кәдімге тегін берет қазір. Саған сыйлаймын деп жаңағы Арафатты. Сосын бәрі бір артынан ақырын ақша сұрайды. Жаңа мен байқадым, солай бір қазақты солай алдаған. Арафат басыңа кигізіп береді де. Сосын сен қазақ, мен қазақ. Сен мұсылман, мен мұсылман. Менде 10 балам бар. Аштан өліп отырмыз. Кішкене ақша берші деп, неше бересі өзің бел деп, менде бірнеше балам бар деп, солай асырау керек деп сөйтіп. Осын бірнеше фунт берші, шамамен 20 фунт па, ақырындану, бұл аз, маған 100 фунт керек деп сөйтіп, әйтеуір ақшаны бәрін қайтарып берді, кетіп қалды. Осай мына жақта өте сондай кәдімгі. Алдап, бірде тікілі айтпейді, менде осындай зат бар, сатып алшы демейді, жоқ, тегін берем, кигізіп берем, сосын артынан ақша сұрайым деп сөйтіп, алдайтын жолмен әйтеуір сатады. Неге жай қалай бар, солай етіп сатпасқа. Менде Арафат бар, 50 фунт сатып алшы дегенде. Бірнеше схемалар мен сөйтіп алдап адамдарды. Өте ыңғайсыз мына жерде жүрген, әрбір адам орынат келіп, сатып алыш, бірдеңе алыш, мынаны жасаш, кетік фото жасайым деп сөйтіп.
Иә, мүмкін басында қызық болатын болар солай. Сөйлесуге, санасуға, бірақ шаршатады. Әрбір қадам жасаған сайын әр адам жақындап отырады. Өте көп мына жақта сатушылар солай. Әр түрлі затты ұсынып, керек па, керек емес па, кәдімгі осыны сатып алмасаң тұншығып қаласың дегендей сондай айтып кәдімгі ұсынады. Сол ыңғайсыз жасайды осы жақтағы саяхатты. Қазір мына жақта ешкім жоқ. Бәрі жабылып қалған, бірақ мен ана арттағы шығыстан емес, кірген жерден шыққым келеді, сондықтан айналып өтіп бара жатырмын, бірнеше жұмыскер қайда барасың деп тоқтаттым, әйтім кірген жерінен шығайын деп жатырмын деп жарай-жарай деп жіберіп бара жатыр. Ал мына жақта екінші пирамида. Үсті андай, бірақ асты үгілген кішкене. Ал мынау дейтін Хеопс пирамидасы. Жана ғана мына жерде адам көп болды, қазір ешкім жоқ, бәрі кетіп қалған. Ана полиция көрсетеді, жүр, шық деп тезірек. Мына жерде ғой жана адам толып тұр. Былай кәдімгі өте көп болды адам, қазір ешкім жоқ. Жақсы екен, басқа жағынан шығам деп қайтып айналып шыққан. Мені Каир қаласы ашылып жатыр. Ойламаңыздар пирамида дейтін бір құмды шөлді даланың ортасында деп. Кәдімгі қаланың ішінде деуге де болады. Болды, мен қазір осынан шығып бара жатырмын. Мына жақта қараңыздар қандай көрініс. Бұл дейтін ескі-ескі шан-шан машиналар жатқан. Мына жақта полиция қызметкерлері өте көп. Әдетте осы бүткіл Каирдің ішінде, бүткіл мемлекеттік ғимараттардың алдарында сондай полиция қызметкерлері тұрады, және осы пирамиданың қасында да өте көп кәдімгі автоматпен, калашпен, бронежилетпен, каска киіп алып, және бір шиттің артында тұрады. Достар, келесі видеода мен және Каирда оқып жатқан қазақ студенті екеуіміз қаладағы іргетасы ежелден қаланған көне мешіттерді аралаймыз. Және ең бастысы, кезінде Мысырды билеген қазақтың Сұлтан Бейбарыстың мешітіне де кіріп шығамыз. Келесі қызықты видеоны жіберіп алмас үшін арнама тіркеліп қоңыраушаны басып қойыңыздар. Болды, келесі видеода көріскенше.